Ертіс өңірінің прокурорлары Павлодар қалалық мәслихатының ережесіне қарсылық білдірді. Депутаттардың шешіміне сәйкес әртүрлі әлеуметтік санатқа жататын азаматтарға қоғамдық көлікпен жүруде арнайы картаны пайдалану міндеттелген. Көлік карта болмаса, тұрғындар жолақысын толық төлеуі тиіс. Алайда прокурорлық талдау нәтижесінде көлік заңнамасының бұзылғаны анықталды. Яғни әлеуметтік әлжуаз санатындағы адамдар жеңілдетілген карточкасыз-ақ жол жүре алады. Тек құжаттарын көрсетсе болғаны. Осылайша прокуратураның наразылығымен қалалық мәслихат шешімі заңға сәйкестендірілді. Әлеуметтік картаның бағасы 450 теңге. Бұған дейін 16 әлеуметтік санатқа жататын тұрғындар сатып алып үлгерген. Қадағалау органы өкілдерінің айтуынша, оның құны қайтарылмайды. Бұл мәселемен алдағы уақытта өзге жауапты органдар айналыспақ. Ол картаны алу деген міндеттелу жағдайы, сол біздің жаңа наразылығына байланысты сәйкестендіріп, өткен заңға байланысты жеңілдіктер, егер ережемен бекітілетін болса, ол заңнамаға сәйкес болу керек. Бұл жерде көлік заңнамасы мәслихаттың шешіміне жоғары болғандықтан, ол жаңағы ереже сол заңға сәйкестендіріп.